Сіз айтып отқан адамдар бойынша мен қуаттайым. Қармап, күнөлерін дәлелдеп, алар уырдап кеткен қаражаттарды, алар мемлекетке келтірген шығымдарды қайра қайтару. Бұл азырқы елдің ішеніміне е болам деген биліктің ұйық міндеті. Бирок деген жер бар да, Өңірек мырза айтып кеткендей, коррупцияның символы, а мен коррупционерлердің анабашы, атаманы деп келем. Матраимов баштаған, андан сырткары ошол эле Атамбаев, Ермиянов, андан кийин мына бир тууган Жээнбековдор, мына ошого окшогон кишилер бар да, аларга эмнеге кол тийгизип алар? Алар эмне азыр кустурабыз, кустурабыз деп атпайбы, алар эмне бир түкүрүп койсо ошого эле ыраазы болобу?